депутаттық сауал қазақстан республикасының премьер министрі олжас абайұлы бектеновке ауыл ұлтымыздың алтын бесігі халқымыздың жартысына жуығында ауыл тұрғындары құрайды алайда нарықтың қыспағымен ауылдан құт қашқаны ешкімге еш де жасырын емес ауылдағы ағайынның орташа жалақысы да қала тұрғындарының жалақысына қарағанда отыз пайыздан астам төмен белең алған қымбатшылық пен жұмыссыздықтың да салдарынан көбірек тартып отырған осы ауыл жұртшылығы осыны ескеріп президентіміз қасым жомарт тоқаев ауыл тұрғындарының табысын көбейтіп әл ауқатын арттыруға бағытталған ауыл аманаты жобасын қолға алып тапсырған болатын осыған орай аманат партиясы үкіметпен бірге аталған жобаны былтырдан бері іске асырып келе жатыр бүкіл өңірді қамтып ауыл тұрғындарының өз шаруасын дөңгелету үшін 2,5 жарым пайызбен өте төмен алу тәртібі жеңілдетілген шағын несие берілген жобаға жалпы бір триллион теңге қарастырылған болатын бұл ауыл тұрғындары үшін үлкен қолдау өйті жоба бойынша былтыр жүз миллиард теңге бөлінсе биыл жүз миллиард теңге бөліну жоспарланған болатын алайда жыл соңына таяса да ол қаражат бөлінбей үкімет өңірлерге тек жеті миллиард теңге ғана жіберген мұны қалай түсінуге болады үкімет құраушы аманат партиясының тікелей бақылауында тұрған жобаның сылбыр орындалуының себебі неде біздіңше жобаның нәтижелі атқарылуы бойынша бірқатар түйткілдер бар біріншіден үкіметпен оның ведомстволар арасындағы өзара келісілмеген әрекеттер жүйелі түрде кедергі болуда өңір әкімдері жоба аясында соманың қайтарылу кепілі болған ескеріп көбінде тәуекелге барудан бас тартып отыр ауыл халқын кедейшіліктен құтқаратын бірден бір жобада әрбір облыс аудан әкімдері тартынып қалмауы тиіс екіншіден жобаға қатысушылардың көбісі ауыл шаруашылығы өндірісіне оқытылмайды ал онсызда бәсекеге қабілетті өнім шығару оңай емес осыны ескеріп аманат партиясының бастамасымен жамбыл облысы мерке ауданында оқыту орталығы ашылды енді соны басқа да аймақтарға таратуымыз қажет мұны президентіміз өз, өз жолдауында айтты бірақ әлі күнге дейін үкімет бұл бойынша нақты шаралар қабылдаған жоқ үшіншіден жоба аясында ауыл тауар өндірушілерін қолдауға арналған кешенді экожүйенің құрылмауы дайын өнімді өткізуде қиындықтар туындыруда мысалы сол оңтүстіктегі шаруалар құлпынайдан жақсы өнім өсіргенімен оны сата алмады өйткені нарықты импортталған бағасы арзан құлпынай басы озды шаруалар өнімді қайта өңдеуге ұзақ сақтауға қажетті инфрақұрылым болмағандықтан өз құнынан арзанға сатуға мәжбүр болды соның салдарынан шығынға батып қарыз болып қалды Несе қаражатының қашан қайтарылатынын айтудың өзі де қиын бұл бір ғана мысал төртіншіден жобаға несиелік берешегі бар азаматтар әлі қатыса алмай келе жатыр мемлекеттік қолдауды бірінші кезекте қажет ететіндер де осылар яғни қарызын жабу мүмкіндігін олар пайдалана алмай отыр бірақ банктық қарыздың болуына байланысты олар мемлекеттік бағдарламаның мүмкіндіктерін пайдаланмай жеңілдетілген несие алып өз ішін ісін аша алмай отыр аталған жайттер жобаның тиімділігін төмендетіп отырғанын бәріміз көріп отырмыз осы ретте президенттің ауыл халқының тұрмысын жақсартуға бағытталған ауыл аманаты жобасына қосымша келесі шараларды тез арада пысықтау қажет деп есептейміз бірінші кезекте шағын ауыл шаруашылығы өндірушілері өндірген өнім үшін сертификаттауды жеңілдету мәселесін пысықтау екіншіден ауыл тұрғындарына өз өнімдерін өңдеуге және сатуға мүмкіндік беретін инфрақұрылым құру үшінші ең бастысы қаржы министрлігі жоба бойынша биылға жоспарланған жүз миллиард теңгені толық көлемде бөлуді тездету қажет төртінші еліміздің президентінің тапсырмасына сәйкес жоба аясында тағы бір жаңа тәсілді яғни тауар несиесін беру мәселесін тез арада қарастыруымыз қажет құрметпен аманат фракциясының мүшелері рахмет